Мемлекет қазынасы негізінен сізбен біздің және түрлі фирма, компания мен мекемелердің төлейтін салығымен толады. Ортақ қазанға түскен соң қаржы елдің керегіне қарай сала-салаға бөлінеді. Қазына ортайып қалмау үшін салық уақытылы төленуі тиіс. Біздің салық төлеу мәдениетіміз қандай деңгейде және салық жинайтын орган қаншалықты елге ыңғайлы әдіс ұсына алып жатыр. Сараптамалық орталығынан әріптесім Әбдез Рахманұлы айтып береді. Сөз өзіңізде. Кеш шарғани жалпы мәдениетті түрде атқарылған бар жұмыс міндетті түрде жемісін береді. Қазақстандықтардың салық мәдениетін өскенін мына жағдайдан көруге болады. Елдегі жалпы ішкі өнімнің өсіміне қарағанда мемлекеттік бюджетке түсім көрсеткіші біршама жоғары. Демек, салық төлеу экономикалық өсімнен оқ бойы озып тұр. Бұл тұрғындардың салығын жасырып тығып, жалтармастан өздері саналы түрде төлеп жатқанын көрсетеді. Әрине, ол тиісті органның елді салық төлеудің жаңа әдістері енгізілгені туралы уақытылы құлақтандырып тұруына да байланысты. Бүгінгі күні мемлекеттік кіріс органдары салық қызметінің 25 түрін электронды түрде көрсетеді екен. Бұл біріншіден сыбайлас жемқорлыққа жол бермейді, әрі кәсіпкердің уақыты мен қаржысын үнемдейді. Өткен 9 айда мемлекеттік кіріс органдары бар қызметінің 87% электронды түрде көрсетіпті. Ал салық төлеушілердің 94.7% салық есебін электронды түрде тапсырған. Өткен жылға қарағанда электронды есеп өткізетіндердің әлдеқайда көбейгені көрінеді. 2016 жылы электронды есепшот жазып беру 3 есеге артыпты. Ал азаматтардың салық мәдениетінің деңгейін дүкендерден де көруге болады. Қазіргі таңда кіші бала болсын магазиннен товар алса, чекті талап етеді. Бұл дегеніміз азаматтардың санасы көтеріліп, ол мынау салықтың керек екенін, бюджетке керек екенін және де өзінің құқығын қорғау керек екенін біліп, ол чекті алып отырады. Біздің мақсат оларды талпындыру осы салада. Өткен жылдың ортасынан бастап, жеке және көтерме сауда жасайтын мекемелердің басым бөлігінің кассалары арқылы жасалған операция онлайн режимде тіркеледі. Мұнда салықтан жалтару деген түсінік болмайды. Демек, билік тарапынан жасалған жағдай салық мәдениетінің өсуіне сеп болып тұр. Өз кезегінде мемлекет қазынасы да тола түседі. Ал мәдениеті жоғары елдің мәртебесі биік болады. Біздің айтпағымыз осы. Маңызды ақпарыңызға рахмет. Ал біз жалғастырамыз.